Тақырыпты жалғастырамыз. Бүгін отқа оранған сауда үйінің бутигі зардап шеккен кәсіпкермен тілшілеріміз тілдесіп қайтты. Нәпақасын тауып отбасын асырап отырған Әмина Әділханова болған жағдайдан әлі есін жимаған. Жылдар бойы жасалған жұмысым көк көшті дейді. Бұл кәсіпкер Әмина Әділханованың бүгін жанған сауда нүктесінің көрінісі. Ол 20 шаршы метр аумақта кондитерлік өнімдерді дайындауға арналған жабдықтарды сатумен 9 жыл айналысқан. Тауарларды Ресейден әкелген. Бүгінгі жалын қаншама миллионның тауары мен еңбегін көкке ұшырды деп жылап отыр. Отделім жанып кетті полностью. Түк қалған жоқ. Холодильниктер, все. Ну, я всегда проверяю кеткенде. Дұрыс не деймін. Потому что мен уже 9 жыл тұрмын мында. За 9 жыл я же все навиделась, уже знаю. Полностью сгорел, ничего не осталось. Что блин, не стыдно, расцветцем. Может удлинитель вольтром, я не знаю. Ну вообще, когда охрана пришла, сказала, что этот сначала счетчик выбила, потом включили, и искра полетела, этот блин, распадет. Мне попросила видеокамеру, блин, мари бергенчик что. Мне даже Каздарга хотела кубку брахмета этого, Каздар даже инстаграм на кумок нет ватер. Мен вообще ешкімде ничего не помощь не просил. Өздері лақтырып атыр, одарға көп көп рахмет. Әмина Әділханованың сөзінше өзіндей 4 кәсіпкердің сауда нүктесі зардап шеккен. Ендігі үміт оқиғаның жай жапсарын анықтап жатқан криминалистерде дейді. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Ерсі ақпарат.